ойыншының қарасы сол жаққа қарай, көз қарасы сол жаққа қарай бұрылған болатын. Гурман, және Гурман неге сол жерде денесімен қақпайламады, және Эйден Магеди, және гол. Магеди араласты. Марк Гурманның қателігі болған осы жерде. Ирландиялықтардың қуанышы, есеп 3-1. Магедиді тамаша шығарды ой бас бапкер. Неге айттым ғой, шында да Риттің орны қазір Риттің белсенділігі жолда қалып кетуі мүмкін. Энтони Стоукс тағы да пас берген, және Магеди 21-ші нөмірдегі ойыншыға берген. Және кім гол соққан болса түсінбей қалдық. Робби Кинн де аяғы жүр. Және Дмитрий Шамко екен. Шамко қайтарамын деген, әрине оның ешқандай кінәсі жоқ. Бар ынтасымен қайтаруға тырысқан, бірақ тура осы жерде өте қиын жағдай. Ноэль Кинг бас бапкер болды.